Халықты жұмыспен қамту үшін арнайы бағдарлама қабылданып, тек Ақтаудың өзінде 40 жоба іске аспақ. Бұл жоба төтенше жағдай кезінде бастау алған. Оның аясында 3500 адам жұмыспен қамтылмақ. Жалақы жұмыс ауқымына қарай 85 000 мен 150 000 теңге аралығында болады. Жұмысқа Ақтау тұрғындары қабылданады. Жоба аясында қаладағы әлеуметтік мәдени нысандар мен жолдар жөндеуден өтіп, шағын аудандар абаттандырылады. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясына қатысам деуші Ақтау қала тұрғындарын міндетті түрде тұрғылықты мекенжай Ақтау қаласында болу керек, және Ақтау қаласында жұмыс іздеуші болып тіркеліп тұру қажет. Бұл жерде мамандықтар құрылыс саласы бойынша, абаттандыру нысандары бойынша және әлеуметтік нысандар бойынша жүріп жатыр. Егер де қатысам деген ниет білуші азаматтар болса, осы орталыққа келіп жолдама алуға мүмкіндіктер бар.